你好。 Е, сен мына қытайға тиейін деп жатсың ба? Иә. А? Е, намыс қайда? А? Е, өліп қалсам да бермеймін мен мынаған сені. Масқара, елге не бетімізді айтамыз? Солай айтамын ғой. Ей, қазақы намысың қайда? А? Ей, ертең қанымыз араласып быт шыт болады ғой. Сен ата бабадан кеткен қанымызды бұзайын деп жатсың ғой. А? Е, мисыз. Мен мынаған енді береді деп тұрсың ба сені? А? Өліп қалсам да бермеймін. Баяғыда осы құдай сақтасын дейтін едік, қытай сақтасын дейтін болдық қой. Кірмейтін жер жоқ екен бұлардың да. Бастарын тығып. Жоғалыңдар бар, құры, сасымай. 啊，没没进来，这个做法啊是казахы машина。 Не деп тұр мынау, мені боқтап тұр ма? Ту, папа, ол сені боқтап тұрған жоқ. Ол айтып жатыр: мамаңа, папаңа мен арнайы су жаңа автокөлік сыйлайын деп. Иә. 你好， Новый машина дейді. Иә, жап жаңа машина. Машина машина, хорошо хорошо。你好，你好。 Негізі қытай дегені болмаса, бұлар да адам ғой. Не, махаббат қытайға қарамайды деген. Е,